Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар! Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы ғұндардың батысқа қоныс аударуы. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты ғұндардың қоныс аудару бағыттарын тарихи картадан көрсету. Ғұндардың Қазақстанға қоныс аударуының екінші толқыны біздің заманымыздың 93 жылы басталды. Ғұндар қытайлықтардың қысымымен Алтай тауы мен орталық Қазақстан даласы арқылы батыс Қазақстан аумағына жылжыды. Олар Алан, Ас тайпаларын батысқа, Каспий теңізіне қарай ығыстырды. Ғұндардың батысқа қоныс аударуы ұзаққа созылған үдеріс болды, және жүздеген жылдарға созылды. Ғұндардың қоныс аударуы Қазақстан аумағындағы тайпаларға үлкен өзгерістер әкелді. Үйсін, Қанлы, Алан және тағы да басқа тайпалар араласып, ассимиляция үдерісі жүрді. Олар тұрмыс тіршілігі, тілі жағынан араласты. Бұл жергілікті халықтардың тұрпаттарының өзгеруіне әкелді. Монғолоидтық тұрпаттық белгілер көбейіп, еуропоидтық, монғолоидтық, аралас нәсілдік тұрпаттың қалыптасуына әкелді. Әсіресе, Жетісу, оңтүстік Қазақстан тайпаларының бет пішіні монғолдана бастады. Орыс ғалымы Аристовтың айтуынша, ғұндар ежелгі түрік тілінде сөйлеген. Осылайша, ғұн дәуірінде жергілікті халықтардың түркіленуі басталады. Ғұндар батысқа қарай жылжи отырып, жолдарында кездескен тайпаларды қозғалысқа түсірді. Бұл халықтардың ұлы қоныс аударуына әкеліп соқты. Батыста ғұндар Еуропа халықтарын саяси және этникалық өзгерістерге ұшыратты. Ғұндардың бір бөлігі оңтүстікке жылжып, ақ ғұндар деп аталды. Немесе ақ ғұндарды басқаша эфталиттер деп атауымызға болады. Олар Орта Азия, Ауғанстан, солтүстік Үндістан аумақтарында өз үстемдіктерін орнатты. Бүгінгі сабағымызды бекіту үшін келесі тапсырмаларды орындауларыңызға ұсынамын. Бірінші тапсырма – ғұндардың саяси тарихы туралы білетіндеріңізді жазыңыздар. Халықтардың ұлы қоныс аударуы туралы не білесін сұрағына жауап бересіздер. Және ғұндардың Қазақстанға келуі қандай өзгеріс әкелгенін жазыңыздар. Екінші тапсырма – нәсілдік тұрпат түрлерін ажыратыңыздар. Бүгінгі сабағымызды бекітуге арналған сұрақтар. Бірінші, ғұндардың батысқа қоныс аударуы қандай өзгерістерге алып келді? Екінші, ғұндардың қоныс аударуы қандай тайпаларға әсер етті? Өте жақсы, ендеше бүгінгі сабағымыздың үй тапсырмасын жазып алуларыңызды сұраймын. Ассимиляция сөзін қолдана отырып, тақырып бойынша дәптерге эссе жазыңыздар. Осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!